Осыдан 72 жыл бұрын адамзат тарихындағы ең сұрапыл жойқын соғыс, Ұлы Отан соғысы аяқталды. Арадан зымырап жылдар өтсе де әлемнің 60-тан астам елі қатысқан, миллиондаған сарбаздың тағдырын жалмап, қасіреті ғасырларға жалғасқан зұлмат жылдар ұмытылмақ емес. Жау қаһарынан отанды қорғаған майдангерлер естелігімен батыл ерліктерін насихаттау ұрпақ парызы. Себебі ұлы жеңіс ұрпаққа аманат. Мына отан отбасынан басталса, отан тарихы әр отбасындағы ескі құжаттар, фотосуреттерден басталады. Біз бұл құнды құжат шарасын 2005 жылдан бері мектепшілік өткізіп келатқанбыз. Сол жылдан бері көптеген бұрын жарияланбаған құжаттар қолымызға түсті, оқушыларымыз алып келеді. Жыл сайын тапсырма беріп қоямын. Мысалы, өзім ішінен 25 баланың ішінде бір бесеу алып келсе де, ол үлкен олжа. Соның нәтижесінде 2006 жылдан бері біз жоғалып кеткен бір дивизияны таптық. Осы Шымкентте жасақталған 11.370 жауынгер. Соның өткен күзде солын іздестіріп Польшаға барып қайттым. Осы мақсатта Шымкент қаласындағы Макаренко атындағы номер 41 мектеп лицейінің ұстазы Өмірбек Шыныбекұлы осыдан 12 жыл бұрын құнды құжат бастамасын қолға алған болатын. Жылдан жылға белсенділер сан артқан байқау биыл облыс деңгейінде өтті. Қызығушылық танытқандар қатары артып, 8 ауданнан құнды құжаттар мен фотолар келіп түскен. Олардың жалпы саны 150-ге жуықтайды. Ұйымдастырушылар үздік материалдарды іріктеп, жеңімпаздарды марапаттады.